Армысыздар, қадірлі көрермендер, биыл Шаңырақ оқиғасына 7 жыл толып отыр. Шаңырақ сотында 18 жылға бас бостандығынан айырылған қоғам қайраткері ақын Арон Атабек 60 жасқа толып отыр. Және сол істе сотталған ең жас азамат Рүстем Тияқып 30-ға келіп отыр. Бүгін біз осы Шаңырақ ісі жөнінде әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгін біздің студиямызда белгілі саясаткер Шаңырақ сот процесінде қоғамдық қорғаушы болған Жасарал Қуанышалин мырза. Қош келдіңіз. Рахмет. Жасаралыға жалпы Шаңырақ оқиғасы жайлы аз жазылған жоқ, аз айтылған жоқ, десе де біз не ескерілген жоқ, біз не ескерген жоқпыз. Ең негізгі көп ескеріле бермейтін жағдай Шаңырақ оқиғасына байланысты. Бұл оқиғаның тамыры тым тереңде жатқандығы. Тек сол кезде ғана пайда болған уақиға емес бұл, аяқ астынан. Бұның тамыры тым тереңде жатыр. Ол сонау патша заманда отаршылдық кезеңнен басталған. Қазақтың үйсіздігі, жерсіздігі тағы басқа жағдайлар. Өкінішке орай, біз тәуелсіздік жариялап, тәуелсіз Қазақстан атанғаннан кейін сол жағдай өзгерген жоқ. Қайта одан бетер ушыға түсті. Отарсыздандыру процесі жүрмеді. Қаншама ғасырлар бойғы өте ауыр отаршылдық зардаптарын жою саясаты жүрмеді. Оған керісінше қазіргі қазаққа қарсы Назарбаев билігінің зорлық зомбылығы қосылды. Бақай Шаңырақ жаңағы мен айтып отырған тағы басқа сондай елді мекендерде өңкей Шаңырақ ортасына түскен ауылдың адамдары, босып кеткен ауылдың адамдары жиналды ғой. Олар еріккеннен барған жоқ, олар жан сауғалап, бас сауғалап барды. Міне соларға сөйтіп келгенде, биліктің өзі соларды босқынға айналдырған, енді келіп сол босқынға айналған халықты одан бетер әлгіндей қысым қалды ғой. Ешкімге алақан жаймай, әйтеуір сігірін созып жүріп, барменен тұрғызып алған лашықтарын, соларды қиратуға кірісті ғой. Қайта рахмет айтудың орнына. Бұл халыққа қарсы диктаторлық билік өзі халыққа үй салып бермейді, жағдай жасамайды, босқын қылады халық. Сөйтіп отырып, олар өз күнін өзі көруге кіріскен кезде, сол өз күнін өзі көруге мүмкіндік бермейді. Шаңырақта орын алған жағдайда билік жаппай тәртіпсіздікке бағалады. Кейбір азаматтар бұны қазақтың рухының оянуы деді, журналистер Шаңырақ оқиғасы деп атап жүр. Сіз қандай баға берер едіңіз? Бұл кәдуілгі халықтың озбырлыққа, биліктің зорлық зомбылығына шыдамай сілкініп қарсы көтерілген көтерілісі бұл. Тәуелсіз Қазақстан тарихында жаппай соттау сол Шаңырақ оқиғасы кезінде басталды. 25 адам үстінен қылмыстық іс қозғалды. Бұл жаппай қудалау, соттау машинасының іске қосылған жайында сигнал еді. Бірақ қазір Шаңырақ оқиғасы ұмытыла бастаған сияқты. Неге? Қай оқиға болса да уақыт өте келе өшіріле бастайды ғой жаттан. Егер сол жөнінде соны еске сақтап, жаттан шығармау бағытында жұмыс болмаса, саясат болмаса. Әр кезде де солай. Және де соны ұмыттыру үшін жұмыс істейтін күштер бар. Бұл тағы да сол билік. Өйткені ол билік өзі кінәлі екенін біледі, басқа ешкім кінәлі емес екенін осының бәріне. Сондықтан оны ұмыттыруға, оны еске салмауға ең алдымен тырысатын билік. Сіз сот процесін басынан аяғына дейін болдыңыз, қоғамдық қорғаушы болдыңыз. Жалпы сотталған Арон Атабек, Құрманғазы, Ерғанат, Рүстемдердің қылмысы қаншалықты дәлелденді? Сот дәлелдей алды ма? Дәлелдер болды ма? Ол ешқандай дәлелденбеген жағдай. Мен сот процесіне бастан аяқ қатыстым 9 ай бойы. Сонда бүкіл материалдарды біз зерттедік. Шұқшиып отырып, мұқият. Сонда
Біз әлгі бейнет аспалардан полицияның өзі түсірген. Билік орындар түсірген. Тірілей өртеліп жіберілген полицейді кім өртегенін көрілмадық. Мүмкін бе ол? Мүмкін емес. Демек, сол кадрлар жойып жіберді. Ал егер сол шынменде сол полицейді өртеген артынан өртеді деп кінәләп, Пәленбай жылға сотталған Арон Атабек, Құрманғазы Өтегенов, Ерғанат Тараншиев, Рүстем Тұяқов болса, сол кадрлар сақталар еді. Көздің қарашығындай кәдімгі сақтап, жаңа полициясы басқасы көрсетер еді. Міне, бұлар өртеді деп. Жоқ. Бұлар сол жоқтың орнын тағы бір жоқпен толтырды. Ол екі ағайынды Ибрагимов дейтін жігіттер соларды азаптап, қинап, осы жігіттерге жала жапқызып, соның негізінде соттады. Демек, жалған куә негізінде сотталды. Олар кейін бас тартты. Олар сонысын бас тартты. Олардың дәті шыдамады кейін. Ары шыдамады. Сөйтіп, шығып, ашық баспасөз мәслихатын өткізіп, сонда айтты. Бізді зорлап, мәжбүр етті жала жабуға деп. Сол шаңырақта қазаққа арашаға түскен ақын Арон Атабек былтыр өзі интеллектуалды байлығым деп есептейтін кітаптарын отбасыларына бөліп, мұра хатын жолдапты. Бұл әрине бәрімізді алаңдатады. Жалпы 60-қа келген қоғам қайраткеріне қатысты қандай да бір деректеріңіз бар ма, хабарласып тұрасыздар ма? Жағдай қандай қазір? Енді түрмеде соншама жыл отырған, соншама ауыр үкім бойынша отырған адам жөнінде не айтуға болады? Жағдайы түсінікті қандай екен? Ол жазылыпты жатыр, ерегдік арасында айтылыпты жатыр. Енді хабарласып жаңағыдай жағдайды біліп отырмыз. Бірақ менің айтатын бір ғана нәрсем бар бұған байланысты. Айтып атады ғой, ол Арон Атабекті және басқа сол азаматтарды босатудың қандай жолы бар деп. Жол біреу. Ол мына соларды түрмеге отырғызған халыққа қарсы диктаторлық қанішер биліктен құтылу. Қазақстанды егер біз осы биліктен құтқара алсақ, онда автоматты түрде арондар да барлығы да құтқарылады. Рахмет, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге. Амандықта жолыққанша. Жақсы, алла жар болсын.